Кезектен тыс президент сайлауын өткізу елдегі тұрақтылықтың кепілі болмақ. Бұл танымал тұлғалардың пікірі. Солардың бірі олимпиада чемпионы Ермахан Абраимов қазір бізбен тікелей байланысқа шыққалы тұр. Ермахан аға, қайырлы күн. Сонымен президент сайлауының маңыздылығы туралы сіздің пікіріңізді білсек. Қайырлы күн. Елімізде сайлау науқаны басталды. Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев 9 маусым президенттік сайлау күні болатын туралы хабарлады. Қазақстан азаматтары патриот ретінде, Қазақстанның нағыз азаматы ретінде 9 маусым күні сайлау учаскелеріне келіп дауыс беру керек. Тыныштық үшін және айтады ғой, жақсылық үшін деп дауыс беру керек. Біздің елімізде Қазақстан азаматтары өте белсенді. Олар келіп дауыс беріп, тұрақтылыққа өзінің дауысын береді деп ойлаймын. Сондықтан да Қазақстанда тек қана мықты азаматтар көбейе берсін, жақсылықтар бола берсін, тек қана қуаныштар бола берсін. Алға Қазақстан! Ермаханаға, бұл саяси науқанда ел азаматтары да өз құқығы мен жауапкершілігін ұмытпағаны жөн ғой. Осы тұрғыда не айтар едіңіз? Өз азаматтығын ұмытпай, өзінің айтады ғой, құқын ұмытпай дауыс учаскелеріне келіп дауыс беру керек. Енді әлеуметтік желілерде ат үсті сайлауға қарайтындардың да саны аз емес. Сондықтан мен оларға айтарым, өз құқықтарыңызды пайдаланып, азаматтық позицияларыңызды білдіріп дауыс учаскелеріне келіп дауыстарыңызды беріңіздер. Бір кісінің баласындай дауыс беріп Қазақстанның алға ұмтылуына, алға жүруіне өздеріңіздің үлестеріңізді қосыңыздар. Тамаша, түшімді жауабыңызға рахмет айтамыз. Құрметті көрермен, олимпиада чемпионы Ермахан Абраимов тікелей байланыста болды.